Ассалаумаға алейкум, ағайын. Әр сөздің төркініне айрықша мән берген қазақ халқының мәдениетінде қоңыр сөзінің алар орны ерекше. Ғалымдар оның түп тамырын көне аңыздардан тауып, бұл сөздің мағынасын тіршілік атаулыны дүниеге келтірген ана құрсағы деп анықтады. Ал дәстүрлі музыка өнерінде қоңыр ұғымы құлаққа жағымды, табиғи үн деген мағынада қолданылады. Шертпегей дәстүрінде фәлсапалық мазмұнға ие талай туынды жарық көргенін де осы тұста айтпаса болмайды. Ендеше ұлттық дәстүрдің бояуын жоғалтпай, тамырын тереңнен тартқан әндермен халқын тәнті еткен қоңыр зобының концертіне арналған бағдарламамызды бастаймыз. Қарбалас дайындық бір ай бұрын басталды. Концертке бір екі апта қалған кезде мүлде ұйқы болмады деп айтсақ болады. Бізде тәулігіне бір 3 сағат, 4 сағаттан ғана ұйықтап жүрдік. Ол жазира 3-4 сағат. Біз Бауыржан екеміз көретінді көрдік қой. 1 сағат, 2 сағат. Үйге жақындаған кезде қайтадан. Енді мені продюсерім қыз деп кішкене аяп, кішкене ертерек жібереді. Сонда менің ұйқым кішкене 3-4 сағаттан болды. Енді аға мен Бауыржан жаңағы басқа да жұмыстар бар. Сол жұмыстармен байланысты 2 сағаттан... Жазираға қызығатынмыз сол көзі, сен 4 сағат ұйықтадың ғой. Өлеңді айтайын деп
көзге не қылайын бойды бала. Балалар өлең айтып талап етсе жарамас отырғаным бекер қарап ахуай. Вот так человек молодец деді май добынай. Вот так и роза екеуінің көзін лай. Өлеңді айт дегенде человек молодец деді май долғынай. Вот так и роза екеуінің көзін ай. Вот так человек молодец деді май долғынай. Вот так и роза екеуінің көзін ай. Бұл әнді айтушы еді қорғасына барында тіршіліктің ойнап көліп айрылмау қатар жүрген жолдасынан ай-ай. Вот так человек молодец дедім ай дубынай. Вот так и роза екеуінің көзін ай. Вот так человек молодец дедім ай дубынай. Вот так и роза екеуінің көзін ай. Вот так человек молодец дедім ай дубынай. Вот так и роза екеуінің көзін ай. Жаңылыстым бірекенде. Иә, оны шыны керек алдап не қыламыз? Өзім жақсам да, бірақ енді орындалып жатқан көп ән, 90% жаңа ән. Әр әннің бір керек жерінде ғана, мысалы, састырнайым бар, шертер домбыра. Шертерді ойнайын деді отырсам, домбыраның партиясы кетіп кәдімгі дүрілдеп. Енді шығып тұр ғой, мен алдында өзім жаздым соны, мысалы. Енді қанша ән шатыстырдым мен ана әндермен, басқа бір әндермен. Жазық, ай,
Осы Жетісу өңірінің дәстүрлі әйін. Өте қиын. Мысалға, мынандай әуен. Айдадым, айдадайдам, айхоу егінде бобай, деген әуен. Соны бір мелодиясын, ана жерін бір нотасын түсіне алмайым. Маған берілгенге өңдеге, бұл әнді екі жыл болған. Екі жыл менің құлағымда жүр. Соның өзінде ана әуен білмеймін ғой, себебі бұл ерекше әуен. Мына қоңырдың музыкалық концепциясына келетін өте бір сирек, өте бір оригинальный болай қарап тұрғанда ған. Уақыт
адам бойындағы асыл қасиеттерді шыңдауға арналған кеңістік деген екен бір данышпан. Үлкен сахнаға шыққанына 5 жыл толған қоңыр тобының мүшелері де бойларындағы бар қабілетін салып, дайындыққа білек сыбана кіріскенмен, жоспарланған шаруа уақыт таяған сайын көбейе түскендей көрінді. Бір жыл бұрын концерттің сценарийін ойластырып, әндерін өңдеп, жазғызып, сахнаны безендіру мәселелерін жан-жақты қамтыған олар киімге келгенде тығырыққа тірелді де қалды. Кештің екінші жартысында ауыстырып киетін киімдерін тігіншілер дұрыс тікпей, топ мүшелерін әлекке салмасы бар ма? Концертке небары 3 күн уақыт қалды. 3 күн ұйықтамай киіміз тіккен кезде де концерт болып атыр. Екімізге шақ келді. Бауыржанға үлкен болды сәл. Ән айтамыз, жүгіріп келеміз. Бауыржанды қайтадан өлшейді, қайтадан ананың елдерін істеп. Жаңа тігінші сол бауыржанды кидіріп, сол жерде концерттің үстіне кигізіп, өлшеп, қайтадан бәрін басына тігіп, бауыржан ең соңында үшінші шығыста киіміз керек, киіміз. Сол кезде дайын болды ғой. Үлкен жанашыры болып жүрген үлкен ағаларымыз, ғалым Доскен ағамыз шақырып алып, маған қолқа салды.
Ай Рамазан, сен енді біраз әндер айтып жүрсің, Тұрсынжан ағаңның біраз әнін айтып жүрсің. Сол әндердің ішінде Дариға Дәурен деген әнді енді халық сені біледі, бірақ осы соны бір басқа бір қырынан, басқа бір саласынан осы қоңыр тобына айтқызып көрсек қалай болады деген үлкен қолқасынан мен енді айттым, мен қуандым. Егер де айта білсе, айта алса, халықтың құлағына жеткізе алса, неге айтпасқа әнді? Жанатбек Мұхамедиұлы, қазір дос домбырамен бірге келетқан, домбырасын қасынан екі ел тастамайтын азамат бар. Осы қоңыр тобының алдыңғы толқын ағасы, біздің еліміздің сүйікті сіздердің әншілеріңіз деп айтсақ артық айтпағандық болар. Бүгінгі кеште ол кісі сахнаның сыртында емес, залда отыр. Ендеше мен осы домбыраны ашып беру үшін арнайы Рамазан Стамғазы етті сахнаға шағырғым келіп отыр. Қол соқ құшметтеріңіз. Домбыра иесін тапты. Көрермен арасынан Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, дәстүрлі өнердің белді өкілі Рамазан Стамғазиев шықты. Әншіге қошемет көрсеткен көпшілік Дариға Дәурен әнін тағатсыздана күтті. Халық жүрегіне берік орын алған бұл әннің кеңінен тараған соншама, тіпті Стамғазиевті көрген қарапайым жұрт атын есіне түсіре алмаса, ой, мынау Дариға Дәуренді айтатын әнші ғой деп құшақ жая қарсы алатын көрінеді. Бірақ бұл концертте танымал ән өзгеше орындалды. Есімде бар, студияда отырмыз. Қоңыр тобы бар. Сержан, продюсер Жан Востоптың. Сосын автор да келді. Бір вариантын жасап сұнғанбыз ғой осы әнін. Сонымен осы әнді тыңдатқызып көргенбіз. Қабақтар түйіліп кеткен. Мына әннің бір енді орысша айтайын, целый кусок қайда дейді да, мен алып тастағанмын ғой. Бұл артық, бұл керек жоқ бұл кусок деп. Мынандай жер бар. Гико, гигигай, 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 гигигок, гигигай, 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 гигигок деген түгел осы темін алып сағамын ғой. Бұл артық әнге керек емес деп. Содан қызыл кеңірде айғай болып кетті ана жерде. Қалай аласың? Бұл деген туынды. Бұл басынан бастап соңына шейін бір-бірінен ажырамайтын нәрсе. Сонымен бұл әнді қойдық. 15 күндей жатты. Ана жақында алмаймын. Мархабат әншіні шақырып алып айттым. Осы жерде бір осы шарықтау шегінің кульминациясын осы әннің бір беретін бір нәрсе бар. Осыны аласың ба? Осы нота. Бұл үш октавының до нотасы. Содан ана Мархабат алып келіп былай айттық, былай айттық. Анау қиын ана мәселе. Екі күн, үшінші күні барып ана үш октавының досын алғанда бәріміз қуандық. Содан келіп авторды шақырдық. Міне, осыдан кейін авторларда сөз болған жоқ. Аққу
жалғыз қалай алып алам ол дариға дәуле. Гәгигай гикай гико, гәгигай гикай, гәгигай гикай гико. Гигай, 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 дариға шіркін дәуле. Жаз көші бомырауын алтын, айдың гүл мұңаяды салқындаған. Басынан төлегендей ғашықтарды, айналып алты қаздай қаңқы. Гәгигай гикай гико, гәгигай гикай, гәгигай гикай гико, гәгигай гикай гигигай, дариға шіркін дәуле. Атам қазақ дос басына, дұшпан аяғына қарайды дейді. Концертке күндіз түні дайындалып, ең басты мәселелерді назардан тыс қалдырмаған Жазира осынау халық даналығын шамасы ескермеген ау. Жауапты кешке санаулы күн қалғанда оның костюміне сай аяқ киім алмағаны есіне түседі. Сонымен сауда жасайтын бір мен дос қызым бар, есімі Сандуғаш. Со Сандуғашқа звондаймын. Есіме түскен кезде, Сандуғаш, ойбай, менің қазір мүлде уақытым жоқ, мен шыға алмаймын, даже бір сағатқа шыға алмаймын мен. Сен маған ақ туфли алу керексің деп. Сонымен ол жарайды дейді, барат, қазір енді WhatsApp деген жақсы болды ғой. Баратта ақ туфлиларды суретке түсіріп, маған жібереді. Мен ұнағанын айтам, мынау мынау ұнады, енді сен өлшеде осыны ал деймін. Ал ол қыздың аяғының размері менен кішкене кішілеу. Соны ол маған айтады, ол үлкен болып қалса, е саған тар болып қалса ыңғайсыз ғой дейді, қалай өлшейміз дейді.
деді да, сен ақпарақ алда, ручкамен аяғыңды сызда, маған жібер дейді. Сонымен екеуміз де ойланбағанбыз ғой сол кезде. Мен парақты аламын, ручканы алып, аяғымның размерін сызамын, суретке түсіріп жібере саламын ғой. Сөйтіп бір 5-10 минуттан кейін маған сообщение келеді. Мен сонда бұны қалай өлшеймін деген. Енді не істейміз? Ол айтады, линейка ал да енді. Сол сызған жаңағы өлшеміңді өлше де, маған линейкамен жібер дейді. Несін, қанша өлшем екен. Мен линейканы ары бері іздеп, әйтеуір тауып, өлшеп, сөйтіп жіберіп, сөйтіп алынған болатын туфлиім, ақ туфлиім. Тұрсыншан Шапайдың әндерін көп айтады. Себебі Тұрсыншан Шапай деген композитор қазіргі кездегі композиторлардың ішіндегі бұрынғы Естай, бұрынғы Біржан, бұрынғы Әсеттерден қалған сондай халықтық жұрнағы бар композитор деп айтар едім. Бәр әндері супер хит, бәр әндері деп жақсы деп айта алмаймын, бірақ жалпы Қоңыр тобының қазіргі заманның әндерін айтуға келгенде Тұрсыншан Шапайдың әндерін айтуының бір үлкен себебі осы. Енді халық әндер, үнемі халық әндерін айта бермейсің ғой, халық композиторының әндері. Жаңашыл, жаңа әндерді айту керек болғанда, біздер әрине Тұрсыншан Шапайдың творчествосына
ол кісімен келісіп отырып ән таңдаймыз сол кісінің әндерінен. Себебі біздер өзіміздің қоңыр деген топтың концептісін жоғалтып алғымыз келмейді. Шарқыраған айдай, хей, айдай. Жалт еттің де болдың ғайып қайдай, хей, айдай. Аса жүрек ала сұрған тайдай, талпынады көктек алыс айғай. Айдай сәулем білермесің жайдай, хей, айдай. Еркіңе бір қоймай, жүрші жаным бізді дойлай, ойлай. Жорта қойды майдай, ей айдай. Ай нұрындай ойна жаным жайнай, аман болшы жүрсің дағы қайдай. Айтқан серте мен қалай таймай, ей айдай. Былай жүрші көк шолақ, былай жүрші көк шолақ, жылдамдатқыр көк шолақ, харамғатқыр көк шолақ. Деп бір топ байдың қыздарына ілесіп кетпекші болған қойшы кененнің бұл әні мінекей бүгінде дәстүрлі әндеріміздің алтын қорына енді. Басына шоқ бөрік, үстіне жыртық тон кимесе де қоңыр тобының концертінде ақын кененнің Шәрипамен айтысын Саят пен Жазира нақышына келтіре орындап шықты. Қызыл жолақ,
Қыз бай болса әкесіне аз күн қонағы. Арамат қыр көкшолақ, жамандат қыр көкшолақ, мен ұртқан көкшолақ, қыздар мінген байқалды, жанай жүрші көкшолақ, күй-күй-күй-күй-күй-күй-күй-күй. Рахмет сол я түннің ортасында бір шақырған кездерімізде болды, 3-те де 4-те де сондай. Енді айта берсең, жаңа қыз
дайындалып алып келді, састырнайын бәрін жазып, дауыстарын жазып, саятты жібердік. Барып қайтадан екі жерде әніміз жазылып жатты. Енді жаңа бейбіт ақ күш деген қол тимейді оның да. Оны әкеп қайтадан бейбітке көрсеттік. Ана жақта жазған жаңа ғана жарты сағат бұрын жазған домбырамыз, састырнайымыз, енді шаңғымыз бар, сөйлеп сөйлеп. Не қылсық, бұл жақта ашпайды. Дауыстарымыз, екінші үш дауыс. Саят кетіп қалған енді. Қайдасың? Ей, жатайын деп қайтадан келіп. О, Саятқа рахмет. Қоңырлықтардың өнер десе ішкен асын жерге қоятынын осы концерт дәлелдеді. Жазылған әндерін қайта қарастырып, шеберлермен киім үлгілерін талқылап, күнделік дайындықпен шапқылап жүрген әншілердің соңғы аптада тіпті нәр татпағанда күндері болды.
Жа, киімге бардық қой. Кейіннен кейін студияға бару керек болды. Әнге дайындалу. Қар аш. Қарнымыз аштып тұр. Оразамыз ашылмаған. Біз оған барып, мысалы, жаңа кафе, жаңа немізге барып, уақыт тұрып, оның заказ алатын уақыт жоқ. Қанша дайындалады ма? Соның атын тоқтай салып, бауыржан іш арамызда кішкен паршынған еді бір лепешкі. Нан ал бір, шырын ал сусын. Болды соң, бір екі ар. Соның сәл бай бардықтағын. Өте дәмді болды сол тамағымыз. Қазақтың болмысы қоңыр емес пе? Қазақ пен қоңыр сөзі егіз ұғым деген әншілерімізге төл мәдениетімізді жаңғыртып, көне әуендерге жаңа ғұмыр сыйлаған сіздердей дарын иелерінің арқасында біз тамырымыздан ажырамаймыз. Дәстүр сабақтастығы үзілмесін демекпіз.